Сәлем, достар! Менің атым Айдын. Teach with Айдын каналына қош келдіңіздер. Бұл каналда мен сіздерге ағылшын тілін үйренуге көмек беремін және де химия, физика, информатика, биология пәндеріне қалай ағылшын тілін енгізу керек, түсіндіремін. Жалпы, сабақты қалай қызық өткізуге болады, қандай сайттар, әдіс тәсілдер, ойындар қолдануға болады, оларды қалай қолдану керек, бәрін көрсетемін. Биология пәнін жақсы түсінуге және де әртүрлі тақырыптарды, кез келген қиын есептерді шығаруға көмек беремін. Сіздердің уақыттарыңызды үнемдеу үшін өте қызықты және пайдалы, мотивация беретін, өзін өзі дамыту және тағы басқа бестселлер, ең мықты кітаптарды және фильмдерді қарап, оқып, сіздерге оның 5-10 минуттық қысқаша ғана видео шолу жіберемін. Бәрімізге кей кезде жетіспейтін мотивация беріп тұрамын сіздерге. Барлығыңызға көп рахмет! Лайк басыңыздар, менің каналыма жазылыңыздар және бұл каналды өз достарыңызға ұсыныңыздар. Қош, сау болыңыздар!